Жамандықты кім көрмейді? Үміт үзбек, қайратсыздық. Дүниеде еш нәрсе де баян жоқ екені рас. Жамандықта қайдан баяндап қалады дейсің. Қары қалың, қатты қыстың артынан көгі қалың. Көлі мол, жақсы, жаз келмеуші меді деген екен ойшыл Абай өзінің бір сөзінде. Мұндай сөз адам жанына майдай жағып, бойына алға жетелейтін күш береді. Және Абай атамыз дүниеде жалғыз қалған адам, адамның өлгені деп, не болса да жалғыстырмауға, жаныңды жалғыздықтың шыңырау құрдымына құлатпауға амал жаса, таяныш тап дегенді айтады. Бұл арада Абайдың жалғыстырма дегені досты адамнан да, ғылым білімнен де тап, Алланың хикметін сез деген терең пәлсапалы түсірім асаяды. Кейін оны шәкәрім дамытты, оны біз ар ғылымы дейміз. Шәкәрім армандады, ар ғылымы оқылса деп. Қазір шәкәрімнің арманын біз жүзеге асыруға ұмтылып жатырмыз. Абай тануды оқығанда біз осының бәрін терең деп оқып, жүйелі оқымыз. Сөйтіп олардың бойына сіңіреміз. Қайсын таңдайсыңдар? Толық адам боласыңдар ма? Жарым адам боласыңдар. Дүние қолсаң жарым адамға кетесің. Ал шын мәнінде халықтың ұлы болса, онда толық адам кетесің. Ондай болсаң сен нұрлы ақыл ұстанасың. Ал алдайтын, сұмдықты істейтін болсаң, суық ақыл ұстайсың. Сондықтан біз ұрпағымызды Абай айтқан нұрлы ақылдың жүйесіменен тәрбиелеуіміз керек. Міне сол кезде біз бұдан арыла аламыз. Жаңағы қазіргі қарын деген сөзді ғана жаттаған деп отыр ғой. Мына батыста, Америкада былай олардың идеалдары. Адам өлтіресің ба, ұрлық жасайсың ба, не істейсің ол істе мал тап, дүние тап. Неге? Құдайдың сүйген құлы малы бар адам, дүниесі бар адам деп қарайды. Сондықтан олардың балалары беліктен шыға салысыманын алды артына қарамастан дүние іздейді. Және ағайын деген, атана деген оларға керегі жоқ. Эгоизмнің, индивидуализмнің нағыз дамыған жері. Сондықтан да жаңағыда мерез нәрсенің бәрі бізге содан келіп жатыр. Біз содан арылу үшін, оны өзімізге жібермеу үшін біз Абайдың іліміне сүйенуіміз керек. Бізде қазақтың өз несі бар, ұстанымы бар. Малың бар ма? Жаның үшін құрбан ет. Жаның бар ма? Арың үшін құрбан ет. Европа ол деңгейге көтеріле алмаған, әлі де көтеріле алмайды. Шәкәрімнің айтатыны бар. Мен өзім тірімде Европадан жалпы бір әділетті елді көрмедім дейді. Бәрі де мылтық билеген жерде әділет болмайды дейді. Сондықтан әділетті Шәкәрім батыстан іздемеген, мұсылман елінен іздеген. Түбінде біздің осы мұсылмандық жолман жүруіміз қажет болар. Адамгершілік те басқасы да осы жақта жатыр дегенде ол кісі сілтеп айтқан еді. Міне сондықтан Абайдың ілімін біз терең қазір жаңа жүйеде отырғанымыз осы. Осының бәрін ғылыми тұрғыдан студенттерге мықтап тұрып түсіндіруіміз керек. Ойлаймын, бұл студенттерге де халыққа да әсер етеді деп. Біз Семей сапарының барысында адамзаттың Абайына айналған асыл тұлғаны еске түсірер жерлерде болуға талпындық. Аз уақытта көп нәрсені қамтып үлгермейсің. Әйтсе де екі күндік сапардың әр сәтін тиімді пайдаланып қалуға тырысып жүріп музейде, мешітте, кітапханада болдық. Абай музейін толық аралап шығу үшін бір адамға бір күн аздық ететінін сездік. Оны музей қызметкерлерінің бізге берген сұхбаттарынан да аңғарып, қолымыз жетпегенде осындай әңгіме мен қамтып қалуға көңіл бөлгенімізден байқайсыз. Басқа деректерге келетін болсақ, Абайға қатысты біздің музейіміздің қорында үлкен құнды дүниелеріміз ол фотосуреттер топтамасы. Әрине ол ең бірінші Абайдың өзіне байланысты суреттер. Ол біздің күнімізге жеткен екі фотосурет қана белгілі. Ол 1896 жылы ұлдары Ақылбай және Тұрағұлмен түскен суреті, және де
дүниенің озарынан бір жыл бұрын түскен 1903 жылы жанұясымен түскен суретті айтамыз. Бұл суреттерде, фотосуреттерде Абайдың нақты өзінің бейнесі сақталып қалған. Сонымен қатар тарихи құндылығы басым бір дүние бар, ол Абайдың көзі тірі кезінде өзінің орыс достарының бірі Лобановскийдің салған портреті, қарындашпен салған портрет, бірақ Лобановский әуесқой суретші, кәсіби суретші емес, және де ол өзінің осы Семей қаласына келген жер аударылған саяси сенімсіз азаматтардың осы Семей қаласына үлкен бір Семей қаласының дамуына үлкен үлес қосып кетті деп айтамыз. Себебі олардың жаңағы бастамасымен өлкетану музейі ашылды. Бастауыш білім беру қоғамы, сол кездегі санақ комитеті біздің қаламызда солардың күшімен ашылған болатын. Солардың тағы бір дәлелі ретінде осы Лобановскийдің жаңағы географиялық қоғамның мүшесі ретінде Оралда жаңағы өтетін көрмеге осы Семей өңірінің, Семей облысының қазақтарының типі деген портреттер топтамасын дайындаған. Осы топтаманың номер 6-шы портреті ол Киргиз Чингистауской волости Ибрагим Кунанбаев 45 лет отыруды деп қасына жаңағы жазып кеткен портреті бар. Бұл да біздің музейіміздің қорында қазіргі күні сақтаулы. Сонымен қатар, сонау 40-шы жылдардан бері жиналып, қазіргі күні мыңға жуық бізде бейнелі өнер туындылары бар. Онда біздің классик суретшілеріміз, қылғалам шеберлері Әбілхан Қастеев, Үкі Әжиев, Сахи Роман сияқты біздің суретшілеріміздің жұмыстары қазіргі күні сақтаулы. Соның ішінде айтып кетеріміз, біздің экспозицияларымыздың бірін жасаған Сидоркиннің жұмыстары қазіргі күні 35 жұмысы бізде сақтаулы. Арнайы біздің музейімізді безендіруде қолданған фриздері қазіргі күні біздің музейіміздің қорында. Көптеген уақыт бойы ол біздің музей келушілерін арнайы музей залдары үшін арнайы жасалған жаңағы жұмыстар ретінде қолданылған болатын. Қазіргі күні олар музей қорында сол жұмыстарды көруге болады. Сонымен қатар Айша Ғалымбаева, Гүлфайрус Исмаилованың жұмыстарын осы біздің музей қорында көруге болады, музей экспозицияларының көруге болады. Соңғы уақытта біз осы суретшілермен арнайы пленерлер ұйымдастырып, Абай Шәкәрім жүрген жерлерге арнайы апарып тұрып, со жерде олар өз туындыларын дүниеге келтіріп, біздің көрмемізді толықтыру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Енді басқа айта келетін болсақ, біздің Абай музейінің тағы бір құнды жәдігерлері ол әрине тағы да кітаптар, ол Абай оқыған кітаптар осы Семей қаласына сол кезде кітапхана жұмыс істеген болатын. Абай арнайы өзі келіп, не болмаса арнайы адам жіберіп, осы Семей кітапханасынан арнайы кітаптар алдырып отырғаны белгілі. Сол Абай замандағы кітаптар, Абай оқыған авторлардың кітаптары қазіргі күнде бізде сақтаулы. Ол әртүрлі энциклопедиялар, жаңағы Абай оқыған Бокль, Спенсер, Дрейпердің шығармалары, ол енді жаңағы арнайы ілімдерді зерттеген оқырман ретінде. Сонымен қатар ол әрине шығыс және батыс классиктері, Ресей классиктері, Пушкин, Лермонтов шығармалары, Салтыков, Щедрин, Толстой шығармалары, осылардың барлығы мынау қазан төңкерілісіне дейін шыққан кітаптардың саны қазір бізде 1000-нан асып жығылады. Осындай құнды дүниелеріміз бізде бар, және де арнайы толығып келеді.
Абайдың өзіне қатысты заттардың басым бөлігін әрине Жидебайдағы музей үйінде көруге болады. Сонымен қатар біздің осы Семей қаласындағы экспозициядан да жекелеген заттарын Абайдың өзінің қолданысында болған, өзінің қолының табы тиген заттарды бүгінгі күні біздің музейіміздің үлкен құндылығы ретінде біз көрермендерімізге таныстырамыз. Дүние үлкен көл, заман соққан жел, алдыңғы толқын ағалар, кейінгі толқын інілер, кезекпенен өлінер, баяғыдай көрінер. Абай. Енді осының барлық қазір іштемі жоқ. Абайды зерттемі керек дейтін нәрсені айтпайды. Абай туралы көп жазып атыр, жазылады бөлі көрік. Тыйым салуға болмайды, Абай туралы сен жазып атсын деп. Бірақ Абай туралы қанша жазылса да, сол Абайдың өзінің несі болса. Бізде мынандай жағдай болып кетті ғой. Анау Абайдың жерленбаған өлеңдері, Абайдың кейін табылған өлеңдері деген шығып кетті. Әуезов кезінде қарсы болған. Әуезов айтқан. Абайдың бір сөзі болса да сол Абайдың өзінікіндей дәрежеде болу керек. Анау бір соған ұқсайтын ақындардың сөздерін не соның түрлі вариант етіп жазған бір өлердің қол жазбасын Абайдың өлең етіп беруге болмайды. Бір өлең болса да бұл нағыз Абайды көру керек. Біз Абайдың өлеңдерінің санынан қиыншылық көріп отырған жоқпыз. Біз сапаға қарай мән беруіміз керек деген нәрсені айтып кеткен. Оған болмай қазір бізді ән жерден мін жерден анау Абайдың өлеңі Абай былай депті деп тықпалап жатқан сөздер көп, Абай айтпаған сөздерді айтқызып жатқандар. Енді оның барлығы дамуда бола беретін нәрсе, бірақ біздің қуанышымыз Абай адамзаттың Абайы деп жатырмыз. Сол Абай биік дәрежеге көтерілгенмен енді келесі ұрпақ, бізден кейін ұрпақ Абайды зерттеп танып, Абайдың философиясы, дүниетанымы, оның руханияты дәрежесіне көтерілуіміз керек. Сонда біз Абайды зерттедік деп айта аламыз. Біз өздеріңізбен Жидебай Бөрлі мемлекеттік музей қорығында орналасқан Абай атамыз мекен еткен үй-жайдың ішімен танысу сапарымызды әрмен қарай жалғасақ, аталған қоныстың жай-күйін, яки арғы-бергі тарихын жақсы білетін азамат Нұржан Боранбаевқа сөз бергіміз келеді. Бейіт басына барған кезде сіздерге айттық, Абайдың бүгінгі кесенесі қазір мына суретте тұрғандағыдай Абайдың 150 жылдық мерейтойында салынған, 92 жылы құрылысы басталып 95 жылы аяқталған, бұғанға дейін 61 жылы салынған осындай ескерткіш болған. Оның алдында саманнан салынған төрт құлақты зират. Экскурсия барысында ең басында жаңа сіздерге айтқан болатын, Оспан өмірден өткеннен кейін Абай Оспанның басына төрт құлақты саманнан зират салдырып басына құлпытас орнатты. Абайдың өзі негізі осы жерден алыс емес 80-90 шақырым көлемінде Бала Шақпақ деген жайлауда қайтыс болған. Бала Шақпақ жайлауынан бұл кісіні сүйегін, мәйітін арбаға салып осы жерге дейін 2 күнде жеткізген. Негізі жерлеу керек болған жері Ақшоқы. Ақшоқы бұдан ары тағы да 21 шақырым. Сонда осы үйдің үлкендері, ақсақалдар, ауылдастар жиналып сол кезде мына жерде Оспан жатыр, Оспанның қасына желікті бұйырған. Өйткені шіліңгір шілденің ыстығында мәйітті бүлдіріп алу, мәйіт иістеніп кету қаупі болады. Өйткені ары қарай 50 шақырым жүретін болса, ол да бір күндік жол болып есептелген. Келесі бөлме Шошаласы. Бұл бөлме Шошаласы. Шошала ет қақтайтын орын, мына тұрған баққандар сойылған малдың еті ілінетін болған адал бақан деп аталады. Ортаға тобылғыдан шоқ қойылып, сол бақанға ілінген еттер тобылғының түтінімен ысталатын болған. Түтін барлығы төбе арқылы кетіп қалатын болған.
Бұл бөлмеде тұрған жәдігерлерден осы үйдің шарбашылықта пайдаланған, на саятта, аңшылықта пайдаланған заттары, ар жақ шеттен бастап түсіндірсек, ол жақта қайрақтың сынығы, кетпен, ат әбзелдері, үзеңгі, темір тұсамыз, шоқпар, мына аңшылықта пайдаланған қасқыр қақпан, қасқыр қақпанның екінші атауы бар, сүйретпе қақпан деген. Оның қасында тұрған бүркіт қондыратын тұғыры, шиті мылтық, бытыра мылтықтар, сапты аяқтар сол заманнан бізге бүгінгі күнгі мирас болып келген үлкен жәдігерлер деп айтуға болады. Осы үйдің айналасында болған, Абайдың айналасында болған адамдардың бірі осы бүгінгі күнге дейін үлкен мәнді мағыналы естеліктер қалдырған Мақып әже және Қатпа, бұл кісілер ерлі-зайыпты болған. Қатпа Абаймен бірге аңға шығып саят құрған, Мақып әже Абайдың өмірін соңғы 5-6 жылында шайын дәмдеп құйып берген кісі. Мақып әжен осы үйдің тарихы туралы айттық, неше рет құлап және қайтадан қалыпқа келтіру жұмыстары жүргізілген. Сол кезде Мақып әженің көзі тірі. 1971 жылы ең соңғы рет мына саманнан салынған бөліктері қайтадан қаланған кезде Мақып әже осы үйдің қай бөлме кімдікі болды, қай зат қай жерде тұрды, үйдің тарихы, осы жәдігерлердің тарихы туралы мол ақпарат қалдырған кісілер. Мұхтар Бәшейұлы, бұл кісі Абайдың немересі Әубәкірдің атқосшысы болған. Қазіргі күнге дейін бізге нақты деректермен жетіп отырған естеліктер осы кісілердің естеліктері. Мына сол жақта тұрған заттар, тұрмыста пайдаланған заттар, шелек, қол диірмен, келсап дейміз, кейбір жерде көбі деп айтады, кейбір жерде піспек деп айтады, саба деп айтады, қымыз пісуге арналған қазақтың ұлттық аспаптарының бір түрі. Есік алдында алыстан келген қонақтар ат байлайтын лапас тұр. Лапастың астында Абайдың Семей қаласына жүріп тұрған тарантасы бар, шаруашылыққа пайдаланған арбасы бар, оның қасында жер жыртатын соқасы бар. Осымен экскурсия аяқталды. Сөз соңында әдеттегідей Абай атамыздан бір өлең. Базарға қарап тұрсам, әркім барар, іздегені не болса, сол табылар. Біреу астық алады, біреу маржан, әркімге бірдей нәрсе бермес базар. Әркімнің өз іздеген нәрсесі бар, сомалап, ақшасына сонан алар. Біреу ұқпас бұл сөзді, біреу ұғар, бағасын пайым қылмай аңтан қалар. Сөзді ұғар, осы күнде кісі бар ма, демекпін, жәлпә ұшытқа бірдей жағар. Жазған соң жерде қалмас тесік моншақ, біреуден біреу алып елге тарар. Бір кісі емес жазғаным, жәлпә ұшырт қой, шамдан баяқ шырақтар, ұқсан жарар. Ит, маржанды не қылсын, деген сөз бар, сәулесі бар жігіттер, бір кісі.